Қаладағы оқу орындарының бірінде Қазақстан Кеңестік Социалистік Республикасының еңбек сіңірген мұғалімі, халық ағартушысының үздігі Асқар Исламовқа арналған кабинет ашылды. Бұл білім ордасында ашылған осымен 4-ші атаулы кабинет. Мұнда алдағы уақытта ұстаз есімімен аталатын қосымша зертхана мен шеберхана ашылмақ. Осылайша студенттердің теориялық білімдерін тәжірибеде пайдалануға машықтандырмақ. Асқар Исламов 1928 жылы Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданының Қызылкесік кеңшарында дүниеге келген. Оның 45 жылдық еңбек жолында 50-ге тарта әдістемелері мен республикалық, облыстық, аудандық баспаларда мақалалар жарық көрген. Еңбек ардагері үздік еңбегі үшін медальдармен марапатталған. 1982 жылы өткен республикалық жанұялық ансамбль байқауының лауреат атанған ұстаз өнегелі ұрпақ тәрбиелеп өсірген ардақты әке отбасының ұйытқысы бола білді. Оқу орындағы кабинеттің ашылу салтанатына ел ағалары, оқу орнының оқытушы студенттерімен қатар ұстаздың туған туыстары да арнайы келіп қатысты. Бұл кабинеттің ашылуының өте үлкен бір маңызы, бұл тек қана Асқар Исламов және олардың ұрпақтарын мадақтау ғана емес, оларды құрметтеу емес, бұл жалпы осы педагогикалық білімде жүрген барлық ұстаздарды, педагогикалық қызметке келем деп жүрген шәкірттердің, жалпы болашақ ұстаздардың оларды марапаттау, оларды ұлықтау. Атаулы кабинетте бір мезетте 25 бала білім ала алады. Жаңартылған білім мазмұнының талаптарына сай топтық жұмыстарды еркін түрде жүргізуге арналған. Сондай-ақ оқу кабинетінде студенттердің ақпараттық құзыреттілігін дамыту үшін заманауи бағдарламалар қарастырылған. Әр суретке QR-код арқылы сканирование, сканирлау жасау арқылы осы суретке қосымша ақпарат мәлімет ала аламыз. Мысалы, Ермек Асқарқызы, Ажар Аманқызы туралы ақпарат білгіміз келсе, біз тек қана сканирлау арқылы сол кісілердің әулетінің өмірлік тәжірибесі, еңбектері, марапаттары және өзінің жеткен жетістіктерімен танысып, балаларға үлгі-өнеге ретінде көрсете аламыз. Исламовтар әулетінің ұстаздық жолдағы жалпы еңбек өтілі 500 жыл. Әулеттің тұңғышы Ермек Іргебаева 45 жылын педагогика саласына арнаған. Ұрпақ тәрбиесі ұлттың болашағы деп көзінің тірісінде тәрбиесіне ден қойған әке сөзін еске алды. Әкемнің тәжірибесінде ұлттық дәстүрге тәрбиелеу, еңбекке баулу, мына кәсіптік бағдар беру салалары бар. Соны оқып, тоқып, үйренген бала, мен ойлам, болашақта жақсы ұстаз болады деп. Асқар Исламовтың артында өлмей тұғын із қалдырған құнды мұраларының бірі өзі туып өскен Тарбағатай ауданының 70 жылдығына арнап жазған кітабы болды. Оның өткен өмір естеліктері аталатын ғұмырнама кітабы жас ұрпаққа қашанда үлгі-өнеге. Аяулым Смағұлова, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.